Арнамызға енді ғана қосылған көрермендер бар болса, армысыздар дейміз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Мамыров Дәулетқожа Қуанышбекұлы, оңтүстік аймақтық инвестициялық орталықтың басқарма төрағасының орынбасары. Студиямызға қош келіпсіз аға. Көптен бері студиямызға шақырмаған едік. Енді қазір жер көгеріп, көктем келді дегендей, сіздерде де бір жаңаша өзгерістер болып жатыр. Өйткені ғимараттарыңызды ауыстырдыңыздар, атауларыңыздарда бір өзгеріс бар. Ал ішкі жұмыста қандай да бір өзгеріс бар ма? Қазір осы тікелей эфирде толық қанды немен айналысатындарыңыз басқарма айтып берсеңіз. Рахмет. Енді көп адамдар біздің жұмыс жасап жатқан компаниямызды максимум аймақтық инвестициялық орталық ретінде біледі. Енді білмейтіндер үшін естеріне салып кетейін, бұл облыс әкімдігінің қарамағында құрылған кәсіпке жеңілдетілген несие берумен айналысатын компания. Өзінің еншілес ырыс деген микроқаржы ұйымы бар. Осы 2017 жылдан бастап компания атауын өзгертіп, қазір максимум емес оңтүстік деп аталады, оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы. Сосын жаңа ғимаратқа көштік. Оның көшудің ең бірінші себебі, бұрынғы отырған жеріміз кішкене ыңғайсыз болатын. Кәсіпкерлердің көп адамдар келіп жаңағы жиналып отырған кезде отырған ғимарат ыңғайсыз болатын халыққа, халыққа дұрыс қызмет көрсетуге. Соны қазір заманауи қызметтің стандарттарында көрсету мақсатында осындай жаңа ғимаратқа көштік. Компанияның атауын өзгертудің ең бірінші себебі ол қазір облыс деңгейінде бүкіл облыстық компанияларда оңтүстік деген имиджді қалыптастыру аясында жасалды. Сол үшін біздің компанияда басқа облыстың еншілес компаниялары сияқты СЭЗ оңтүстік бар. Сосын оңтүстік кәсіпкерлік қолдау орталығы бар. Сол сияқты оңтүстік индустриалды аймағы бар. Сол сияқты бізде оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы деп атауын өзгерттік. Бірақ бұл компанияның атауының өзгеруі компанияның жұмысына ешқандай әсерін тигізбейді. Сол баяғы біздің несие алған адамдармен біздің бұрынғы жасалған келісім шарттар, бұрынғы жұмыстар ары қарай жалғаса береді. Ал несиелендіру жұмыстары, қаржыландыру жұмыстары одан ары қарай тек атауын ғана өзгерткен болмаса, ішкі жұмыста ешқандай өзгерістер болмайды. Оның ондай әсері жоқ. Жақсы. Құрметті көрермендер, осы тікелей эфир сәтін пайдалана отырып, студия қонағына сауалдарыңыз болса, дәл қазір хабарласыңыздар. 21-44-50 байланыс телефонымыз. Ал негізгі тақырыбымыз осы несие беру. Яғни өз ісін бастағалы отырған кәсіпкерлер болсын, болашақ кәсіпкерлер. Тіпті мына ауыл шаруашылығында гүлдендірем, осы ауыл шаруашылығын ары қарай жетілдірем деген азаматтар бар болса да, дәл қазір бізге хабарласса болады. Біз тікелей эфирдеміз, сондықтан сіздердің қоңырауларыңызды күтудеміз. Хабарласыңыздар. Осы уақытқа дейін, енді сіздердің басқармаларыңыз біраздан бері жұмыс жасайды ғой, осы уақытқа дейін қанша адамдарды сіздер несиелендірдіңіздер? Кәсіпкерлер болсын. Енді біздің осы жаңағы айтқан екі компанияда 2009 жылы құрылып, сол уақыттан бері осы ауыл шаруашылығының көтерілуіне өзінің үлкен септігін тигізді. Қазір енді кәсіпкерлер, оларға көптеген мүмкіншілік бар, жеңілдетілген несие ғана емес, өзінің ауылдағы мүлігін кепілге қоя алады. Бүгінгі таңға дейін 15 мыңға жуық адам бізден несие алыпты. Енді олардың бәріне берілген. Сөзіңізді бөлуге бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Иә. Сұрақ қойыңызшы деп едім. Айта беріңіз, сізді тыңдап отырмыз. Инвестициялық орталық бұл жаңа айтып өтті бар екен білмеппін, қоятын сұрағым мынандай. Бұл тек кәсіпті енді ашқан адамға ғана беріле ма, жоқ әлде кәсіп ашып бір тұралап қалған жағдайлар болады, соларға да беріле ма? Сосын екінші сұрағым, ауылда әсіресе мен өзімді таныстарым ішінде болды, үлкен кісілер несие алғысы келеді, бірақ алаяқтыққа тап болып жатыр. Сіз маған осындай 100 000 беріңіз, мен сізге осынша ақшаны шығарып беремін, сіз өзіңіз жүгірмейсіз, өзім бәрін тындырып беремін деген адамдар көп та, и сол алдан қалған адамдар көп болып жатыр. Сол үшін ең бірінші осындай несие алған адамдарға біздің бүгін құдағымыз басқарған адам қалмас үшін қандай қарапайым ғана ережелерді білуі тиіс айтып береді екен? Рахмет хабарласқаныңызға. Сұрағыңызға рахмет, өте өзекті жақсы сұрақтар. Енді жаңағы алаяқтарға тап болып қалып жатады деген, ол нәрсені естімей жүрген жоқпыз, естіп жатырмыз, қолдан келгенше онымен күресіп те жатырмыз. Бірақ енді ол кісілерді қолдарынан ұстап алу бізге қиын. Сол үшін егер ондай фактілерді біліп жатсаңыздар, бізге хабарласуларыңызды сұраймыз. Біздің мынау
кез келген аудан орталықтарында кәсіпкерлікке қолдау орталығы деген бар. Әкімшіліктің қасында орналасқан, соның ішінде біздің жергілікті ырыстың менеджерлері бар. Соның қасында сенім телефоны бар. Сол сенім телефонымен хабарлассаңыздар болады. Немесе біздің орталыққа келіп, орталықтың негізі менің айтатыным ең дұрыс жолы ол біздің осы Бәйдібек би көшесінде орналасқан 27 А ғимаратында. Осы жерге келіп, кез келген сұрақтарыңызға толық мәлімет алсаңыздар болады. Бірақ егер ондай мүмкіншілік жоқ болса, сол жаңағы жергілікті менеджерді, жергілікті менеджерінің өзі болу керек, аты жөні жазылып тұру керек. Егер бір күмәніңіз болса, сенім телефонымен хабарласып, бізден сол мәліметті толық біліп алсаңыз болады. Жақсы, тағы бір көлемен хабарласып отырген. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Мен мына жерден кісіге сұрақ қояйын деп едім. Мына жерге кәсіпкерлік деп жатыр. Біздің өзіміздің магазиніміз бар. Бір себептермен жабылып қалдық, соны несие алайын десек, қайерге баруға болады бірінші? Ол сұрағы. Одан кейін екіншісі, жаңағы телефоныңызды берсеңіз, мекен жайыңызды толық айтсаңыз. Рахмет. Жақсы, рахмет. Бір ауданнан хабарласып тұрса болса керек. Не айтасыз ол кісіге? Енді жаңаға кісінің сұрағы мен осы кісінің сұрағына екеуіне ана бір кісі алдындағы қоңырау шалған кісінің бірінші сұрағына жауап берген жоқпын. Ол кісі сұрады, тек жаңадан бастап жатқан кәсіп болу керек па, немесе жүріп жатқан кәсіп болу керек па деген. Біздің осы орталықтың және ырыс микроқаржы ұйымының ерекшелігі де сода, мынау қазір екінші деңгейлі банктерден бір кәсіп жаңадан бастап отсаң, оған несие алу қиын. Бізде ондай шектеу жоқ. Сізде ол жаңадан басталып жатқан кәсіп болса да қаржыландырамыз, немесе ол жүріп жатқан кәсіп болса да оны да қаржыландырамыз, жаңа айналымында ақшасын толықтыру мақсатында да. Бірақ енді бұл жерде шектеулер бар, ол шектеулер қазір мына екінші қоңырау шалған адамға қатысты болуы мүмкін. Ақша өте өзі аз, шектеулі, оның алам деген ниет білдірушілер көп, бәріне жетпейді. Сол себепті мына облыста басым бағыт деген бағыттарда ғана қазір енді осы күнге дейін тек қана ауыл шаруашылығында, оның ішінде мынау егін егу, мал шаруашылығы, балық, құс шаруашылығы, сосын ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу салаларына беріп келдік. Ол бағыттарға беру әлі де жалғасады, бірақ қазір бір жақсы қуанышты жоспарымызбен бөліскім келіп отыр. Қазір аймақтық, оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы осы мынау тек ауыл шаруашылығын қаржыландырудан бөлек мынау өндірістің басқа да түрлерін қаржыландыруды жоспарлап отыр. Себебі қазір мына ауыл шаруашылығына бөлініп жатқан қаржы республика тарапынан көптеген ауқымда бөлініп жатқаннан кейін, және ол ауыл шаруашылықты қаржыландыратын басқа да ұйымдар бар. Ауыл шаруашылығын қолдау қоры, аграрлық несие корпорациясы деген сияқты республикалық компаниялар бар. Одан бөлек мына біздің ырыс микроқаржы ұйымы ауыл шаруашылығын қаржыландыруды ары қарай жалғастыра бермек. Ал біз жаңа оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы мынау тоқыма өнеркәсібі, тамақ өнеркәсібі деген сияқты өнеркәсіптің басқа түрлеріне де мынау халық тұтынатын тауарларды өндіретін өндірістерді қаржыландыру жоспарымызда бар. Демек енді ана кісіге не айтасыз сонда? Дүкенге? Дүкенді бізге қазіргі таңда қаржыландыру мүмкін болмай тұр. Басымырақ сіздерге жалпы мынау өндіріс орындарына иә бөлінеді. Көрермендер өздеріне қажетті жауап алды деген ниеттеміз. Әлі де санаулы ғана минуттар бар, сондықтан да хабарласып үлгеріңіздер дейміз. Біз тікелей эфирдеміз. Енді айтыңызшы, сіздерде несие берудің тәртібін айтып өтсеңіз. Ол кез келген тұрғынды толғандыратын мәселе. Несие берудің ең бірінші шарты ол жаңа мен айтқандай басым бағытта болуы. Сол бағытта болған кез келген кісі мынау кәсіпкерлікке қолдау орталықтары бар аудандарда, немесе сол аудандардағы жаңағы жергілікті менеджер бар, немесе осы Бәйдібек би көшесінің бойында жаңағы мына баяғы БАМ Астана аялдамасына қарама қарсы бетте орналасқан ғимарат, сол жерге келіп кеңес алады. Ол жерде енді көбіне мен өзім де аудандарға шыққанда естіп жатам, адамдар мынау құжаттар көп, оны жинау қиын деген шағымдар айтып жатады. Ол құжаттарды азайтайын десек, ол құжаттарды азайтсақ ертең ол несиені қайту қиын дейді бізге. Бірақ енді болғанынша ең негізгі деген құжаттар қалған, сол құжаттарды жинаса, одан кейін мынау бизнес жоспар жасап,
өзінің кепіл мүлікін қойып несиені алады. Оған ешқандай да жаңағыдай алаяқ немесе коррупциялық фактілер орын алмау қажет. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Біз сізді тыңдап отырмыз, құрмет көрермен. Сауалыңызды жолдай беріңіз. Тағы да хабарласып көріңіз, егер үлгерсеңіз, өйткені біздің сұхбатымыз соңына таяп келеді. Енді айтыңызшы, қазіргі таңда мынау несиені беріп алып, кейін аламай жүрген азаматтар бар ма? Қайтара алмай жүргендеріңіз мысалы, іс сотқа өтіп, осындай бір қиын жағдайлар туындаған. Иә, енді кез келген несиемен айналысатын ұйым, ол банк болсын, ол жаңағы микроқаржы ұйымы болсын, несие бергеннен кейін ол несиені қайтару. Ол екінші нәрсе. Ең көбіне несиені таратудан қарағанда несиені қайтару қиындау. Кеше енді өздеріңіз жаңалықтардан көрген шығарсыздар. Елбасымыз ұлттық банктің төрағасын қабылдап, сол кезде халыққа бір жолдау ретінде айтты, мынау несиені төлей алмасаңыздар, алмаңыздар. Ол несиені алғаннан кейін ол жауапкершілік деп, ол сөзге толығымен қосылам, себебі мына беріліп отырған жеңілдетілген несие ол мемлекеттің ақшасы. Оны мемлекетке қайтару керек, себебі сіз қайтарсаңыз, оны ертең басқа адам тағы да алып, ол да өзінің кәсібін іске асырады. Сол үшін ол несиен қайтаруға мүмкіндік болмаған жағдайда, мынау біздің облысымыздың кәсіпкерлеріне сұраныс ретінде айтсам болады, мүмкіндіктеріңіз болса, несиені жаңағы алған несиелеріңізді бізден қайтара алмай жатқан жолдарыңыз болса, соны енді біз өзіміздің тарапымыздан бизнес кәсіп жүрмей жатқан кәсіпкерлерге жаңағы қосымша тағы да көмек, қосымша көмек ретінде кейде несие төлеу уақытын кейінге қалдырамыз. Сол сияқты бізге осы мәселеде көмектесіңіздер несиенің қайтуына. Келіп атады дейсіз ғой өтінішпен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Алло. Иә, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Айта беріңіз, тоқтамаңызшы ағай, уақыт тығыз. Мен сұрақ қояйын дегенім, мынау жартысынан гөрі баға шығар, мынау компьютерный клуб ашса, соған несие бөлінер ме екен? Одан кейін барып, мен егер бір сондай бір клуб, компьютерный интернет клуб ашсам, оны неше айға дейін мен рәсімдеуім керек документтерді? Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Енді бұл кісінің өзі айтып отыр, кейінде кештеу біздің сұхбатымызды көріп қалдым деп. Жаңа айтып өткенінде енді біздің жасап жатқан қаржыландыруымыз ол көбіне қызметке емес, өндіріске беріледі. Сол үшін сіздің жаңағы айтып отқан кәсібіңізді екінші деңгейлі банктерден немесе даму сияқты басқа бір қорлардан көмек қарап көрмесеңіз, құжаттың көбіне енді кәсібіңіздің құжатын туралау ең алдымен өзіңізге байланысты, қанша уақыт алатыны. Одан кейін мынау кәсіпкерлікке қолдау орталығына барсаңыз, немесе мынау атамекен палатасына барсаңыз, сол жердегі кісілер сізге толық көмектесіп, құжаттарыңыздың жылдамырақ алуына септігін тигізеді деп ойлаймын. Енді аға, қысқа нұсқа айтсаңыз, басқарма енді сіз айтып отырсыз ғой, банк ретінде мысалы бізде несие береміз деп, енді сіздердің тиімділіктеріңіз мысалы несие беруде қанша уақытқа беріледі, қалай беріледі несие сіздерде, қаншаға дейін беріледі? Несиенің бізде жаңағы тікелей несиелендіру 7%-мен беріледі. Одан бөлек кепіл мүлкі болмаған адамдарға, құрылғы немесе техника алам деген кісілерге лизинг деген несиелік инструмент қолдану мүмкіндігі бар. Ол 8%-мен беріледі. Несиелендіру бізде ол көбіне 60 айға дейін беріледі. Жеңілдетілген төлем кестесі жасалынады. Ауылдық жерден кепіл мүлкін қою мүмкіндігі бар деген сияқты біршама жеңілдіктеріміз бар. Екінші деңгейлі банктерден артықшылықтарымыз сода. Ең соңғы сауал, иә, қысқа нұсқа жауап берсеңіз, айтыңызшы, мынау сіздер қазір сіздердің несиелеріңізді алып, кәсібін дөңгелетіп отырып, бір ерекше бір көптеген жетістікке жеткен бір-екі компания туралы айтып өтсеңіз. Енді мақтанарлықтай бір жетістікке жеткен. Бізде кеше мынау облыс әкімі барып көптеген аудандарды аралап жүр, соның ішінде мынау Түлкібас ауданында бар. Түлкібас ауданында мынау балықтың түрін өсіру. Кешіріңіз, мен хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап көрейік. Соңғы көрермен үлгеріпті. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз?
Тағы да хабарласарсыз деген сенімдеміз, бірақ келесі жолы міндет түрде студиямызға тағы да қонақты шақырамыз, сондықтан да сауалдарыңызды сол кезде қоярсыздар үлгермеген. Егер де қажетті ақпарат болса, Бәйдібек би көшесі нөмірі 27-ші үй, яғни БАМ аялдамасына қарама-қарсы бетте, сондықтан да барып қажетті қосымша ақпараттарды аласыздар. Сонымен мақтанарлық. Шымкент қаласында Қазақстан логистик деген мынау жеміс-жидектерді сақтайтын орталық бар. Түлкібас ауданында Ақсанат инжиниринг деген өте заманауи, жаңа ғылыми түрде балық өсірумен айналысатын шаруашылық бар. Одан бөлек сол жерде мына ауыл шаруашылық алма, өріктерді содан сок жасайтын Арсенас деген қожалық бар. Сол кісілер баста сіздерден бастаған, несие алып? Бізден несие алып, іске асырған облыстағы бетке тұтар деген сияқты. Өндіріс орындары. Жақсы, сізге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Ең алдымен дұрыс айтасыз, несиені алғаннан кейін міндетті түрде қайтару керек. Бірақ енді несиені алып, өз ойындағыдай оны пайдалану, ол да бір өнер, ол да бір Алланың берген бір керемет қасиет. Сондықтан да мақтанарлықтай кәсіпорындарымыз көбейе берсін, ең басы жалқау болмай, қызмет етейік, еңбектенейік. Ал сізге тек қана еңбектеріңізге табыс тілейміз. Рахмет. Бір соңғы айта кетер нәрсе, кәсіпкерлерге қазір көктемгі дала жұмыстарын қаржыландыру бізде белсенді түрде іске асырылып жатыр. 8%-мен жылдың соңына дейін беріледі. Сол мүмкіндікті пайдаланып, қазір көктемгі дала жұмыстарына несие алуға ырысқа немесе оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығына келіңіздер. Мүмкіндік қазір қолда. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермен, біздің сұхбатымыз аяқталды. Арнадан алыстамаңыздар.